Бар жоғы 64 шаршы, 32 тас, 16 ақ, 16 қара. Бірақ бұл тақта үстінде үлкен драма өтеді. Терең трагедия бар, комедия да бар. Бұл ойшқырының өнері. Әуежайда шашу шашып, әндетіп жатқан жұрт Қазыбек Нөгербекті күткен еді. Ол шахматшы. 20 жасында әлем чемпионы атағын иеленді. Классикалық шахматтан ерлер арасында мұндай жетістік біздің елде 1998 жылдан бері болмаған еді. Ол кезде Дәрмен Сәдуақасов жеңімпаз атанған. Енді Қазыбек шахмат тарихының жаңа беттерін жазып жатыр. Әлем чемпионы атанғаннан кейін шахматшының күнтізбесі де өзгерген. Жеңістен кейін сұхбаттар, ресми кездесулер мен іс-шараларға қатысуға жет. Жаңа турнирлерге дайындық жұмыстары да жалғаса береді. Гроссмейстердің уақыты тығыз болса да, бізге бір сағатын бөлді. Қазір мен турецкий лигаға дайындалып отырмын. Ол жерде командамен ойнаймын. Турецкий командада жарыс өте қызық болады деп тұр. Менде дайындықта қызық. Қазір Қазақстанда шахматқа деген ықылас ерекше. Еліміздің түкпір-түкпірінде шахмат үйірмелері ашылып, онлайн сабақтар ұйымдастырылып, қашықтан жарыстарға қатысу мүмкіндігі жолға қойылған. Бұл мемлекет басшысының бастамасымен 2023-2027 жылдарда шахматты дамытуға арналған кешенді жоспар аясында жүзеге асырылуда. Нәтижесінде шахмат кем дегенде 1400 мектепте факультативті оқу пәні ретінде беріледі. Қазір үлкен бағдарлама енгізіліп отыр. Мысалы, 7 өңірде 42 мектепте біз пилоттық түрде шахматты пән ретінде енгізіп отырмыз. Биылдың өзінде 24-25 жылдары оқу кезеңінде біз 350 мектепті жоспарлап отырмыз. Бастауыш сыныптарда шахматты 20%-ға дейін жаңағы оқушыларды тарту. Және де басқа да бағыттар бар. Шахматтың кеңінен таралуы елде интеллектуал жастардың көбеюіне ықпал етеді. Ақыл жарыстыратын заманда бұл үлкен капитал. Алайда спорттың алға басуы үшін үкімет пен федерацияның жұмысы жеткіліксіз. Кез келген спортта демеушілердің де рөлі зор. Шахматтың басы қасындағылардың айтуынша, еліміздегі шахмат қазір дамудың гауһар кезеңінде. Федерацияның президент қолдауымен қазір біз жас таланттарды қолдау бағдарламасын қабылдадық. Онда 45 шахматшыларымызды қолдап жатырмыз. Онда сол алтын, күміс және қола гранттары бар. Әрқайсының өзінің мүмкіншіліктері бар. Қазіргі қолдау ең мықты болып тұр ғой. Оның алдында бір жақсы кездер болды. Ойладық, осыдан артық болмайтын шығар деп. Енді міне мынандай жағдай туып тұр. Өте мықты қолдау көрсетіп отыр. Оның нәтижесі міне өзіңіз көріп тұрсыздар. Әлем чемпиондар, Азия чемпиондары. Алдымыздағы Азия чемпионатында мына бірінші орын алғанымыз ол енді мықты көрсеткіш. Балаларға жағдай тудырса, біздің балаларымыз, спортшыларымыз ерінбейді. Олар күніне 5-6 сағат жұмыс істейді. Былай қарағанда аса дем алмайды. Олар қазір барса да любой жарысқа бара береді. Қазір мысалы тренировкада балаларыңыз болады, бір-екі күннен кейін бәрі шашылып кетеді. Қайда жүр, бәрі шетелде оқындарда, жарыстарда жүреді. Мен өзім күлім, мына федерацияға жеке департамент керек деп тосып алу, шығарып салу. Спортқа келген сәттен бастап жас спортшылар әлемдік додада топ жаруды мақсат етеді. Тынбай жаттығу жасап, сенімді ақтауға барын салады. Ал оның артында бәрі біле бермейтін өмір бар, ешкімге көрсетпейтін эмоция бар.
оның бәріне куә болатын, жеңіс пен жеңілісте қасында болатын, демейтін, көңілге медеу болатын, баланың тілеуін тілеп отыратын тек ата-ана. Әрбір жарыс олар үшін де үлкен белес. Баласы атқа шапса, анасы ауылда тақымын қысады. Әкем енді әр ойын ойнағанда ол трансляциядан қарап отырады, қолдап. Анам маған саумал береді, витаминдерді әрқашанда көп беріп, денсаулығымды қадағалап, әрқашанда маған барлық жағдай жасап, папамен бірге. Мен жарыстарға баруға мүмкіндік болды менде, осылай өте көп қолдау берді. Ол шахматты ойнағаннан кейін тек жеңіс болмайды ғой. Иә, ол ұтылады. Мен талай жарыстарға көріп отырмын, ана балдарды ұтылған кезде шығып, жаңағы көзінен жас ағып жатқан кезде кім бірінші қолдайды? Жаттықтырушы болуы мүмкін, бірақ ең бірінші ата-ана айтады. Сен мықтысың, ең күштісің. Бұл ұтылыс келесі жеңіске бір қадам деген сияқты. Сондай бір қолдау жасалып жатса, ата-аналарға мен айтарым, ризашылығымды білдірер. Әрбір ата-ана баласын жан-жақты, өнерлі, өрелі етіп өсіргісі келеді. Сол себепті кішкентай кезінен бастап түрлі үйірмелерге баулайды. Ол спорт, би, тіл үйрену, логикалық ойындар болуы мүмкін. Зейін қойып айналысатын болса, әрқайсысынан жетістікке жетуге болады. Әрқайсысы баланы жаңа қырынан ашуға көмектеседі. Ал шахмат ойлы балаларға арналған өнер. Шахмат ойын негізінен мидың ана танымдық қызметін дамытады. Ұзақ уақыт шахматпен шұғылданғандардың бағанағы алды маңдайша жапырақшасы дамиды. Зейін қою бір нәрсеге, назар аудару, миды шоғырландыру қабілеті, есте ұстау қабілеті, және ойлау, ой толған қабілеті. Осылардың барлығын негізінен біз танымдық қабілет дейміз. Ал шахмат ойнағандардың, шахмат ойнамағандарға қарағанда олардың жаңағы танымдық қабілет, жаңағы қабілеттері жоғары болады. Шахмат ойнағандардың, олардың мына нейрондық жүйесі өте дамыған болады. Сіз миыңызды шынықтырмасаңыз, сіздегі мына нейрондардың бір-біріне оған байланысы өте жай болады, я көп болмайды, я күрделі болмайды. Ал сіз қанша көп миыңызды шынықтырсаңыз, ми нейрондардың арасында қарым-қатынас өте дамыған болады. Жүйе дамыт деген сөз, оның миында артықшылықтар көп деген сөз. Схемаларым бар, көзімді жауып қойғанан, қалай жау керек, елестетемін осы позицияны. Есеп-қисапқа жақын бала шахматты да алып кетеді деген қағида бар. Бұл туралы белгілі ғалым, қазақстандық математик Асқар Жұмәділдаевтан сұраған едік. Математика не үшін керек? Адамның миын ретке келтіреді. Ең болмағанда сол үшін керек. Шахмат не үшін керек? Адамның миын тәртіпке келтіру үшін керек. Математиканы білген адамдардан мықты шахматистер шығады. Ондай көп шыққан. Керісінше, шахматистер арасында математиктер де болады. Математиканы игеру бір бөлек, шахматты игеру екі бөлек. Екеуі де терең ғылым. Бірақ міндетті түрде ол шахматты білу үшін математик болу керек дейтін ол бос сөз. Шахмат адамды тәрбиелейді, жүйелікке, стратегия құруға, критикалық ойлауға, тез шешім қабылдауға үйретеді. Әрі шахматшылар ерекше эмпат болады екен. Өз жеңісі үшін кешірім сұрап тұрған Қазыбектің көңілі тәрбиесі қайда жатыр? Hi, did you win? Yes, шахматта 10-15 қадам алдыға ойлануға болады. Мысалы, енді жүрістерді ойласақ, ол өте көп вариант ойлау керек. Енді біз шахматта әрқашанда алдыға ойлаймыз. Осы қарсылас осылай жүрсе, уже жауап дайын. Ол өте маңызды, өмірде керек болады.
Шахмат адами құндылықтарды қалыптастырғанмен, кез келген спорт түрі сияқты денсаулыққа зияны бар көрінеді. Шахмат ойнағандар кейбір кезде ұзақ уақыт миды шоғырландырады. Ұзақ уақыт, мысалы 4-5 сағат сол шахматтан алда отыру мүмкін. Сол кезде кейбір кездерде мына миға қан жетіспеу, оттегі жетіспеу сияқты кейбір факторлар миға кері әсер болады. Біріншіден. Екіншіден шахмат ойнағанда көбінесе адамдар стрессте болады. Мысалы шахмат ойнап жеңіліп қалса қарсы жағынан, одан мүмкін ашулану мүмкін. Стресс ол миға күнде зиянды басақты болады. Үшіншіден физикалық жағынан ол көбінесе отырып ойнайды, ол көп әрекет жасамайды, спорт жасамайды. Ақылды спортта топ жарғандар аз емес. Еліміз әлем шулатқан Динара Сәдуақасова, Жансая Әбдімәлік, Бибісара Асаубаева сияқты қыздарымызды мақтан тұтады. Дегенмен қазіргі кезде юниорлар мықты нәтиже көрсетуде. Азия чемпионатында жас шахматшыларымыз түрлі санаттарда 12 алтын, 8 күміс және 5 қола медаль жеңіп алды. Алда алыс жақын шетелдегі турнирлер. Жоқ, қыдыратын жағдай енді аз, өйткені дайындалу керек. Біз турист болғымыз келмейді, бізде жарыс. Бізге барлық фокус турнирде. Осын бапкерлер демалмайды ғой. Мысалы, бірінші ойын мен мысалы мына кісімен ойнасам, менің бапкерлерім оның базасын ақтарады, шығарады, не ойыншы, қандай партия ойнайды, соған бәрі дайындалады. Біз шахматшыны дайындау үшін, оны дайындайтын жаттықтырушыны да дайындаймыз. Ол бір мәселе. Жарысты жоғары деңгейде өткізу үшін біз арбитрлер корпусын дайындаймыз. Осы бағытта қазір жүйелі түрде жұмысты бастап кеттік. 7-8 сағат дайындалып, өз дайындығымды күшейттім. Және де өте қызық дебюттық идеялар таптым. Мен үшін ол өте биік енді нәтиже, мен өзім сене алмай отырмын әлі. Қазыбектің айтуынша жарыстарда саған тек спортшы ретінде қарайды. Қай елден келгенің, қай ұлт екенің маңызды емес. Тек лайықты ойын көрсету керек. Алайда ел намысын алдыңғы кезекке қоятын әрбір спортшының арманы бірінші тұғырда тұрып мемлекетіміздің әнұранын қалықтату. Біздің ішкімен кеммес екенімізді көріп тұр ғой. Шахмат дейтін өнер атабадан қалған өнер емес қой. Атабадан қалған өнер көп бар мысалы. Бәйге мысалы, айтыс мысалы. Бірақ біз онымен әлемдік деңгейге шығатқанымыз жоқ қой. Шахматтан шығатымыз. Сондықтан қазақтың логикасы, бір логикасын кемде айта алмаймын. Ол кезген ғылымды, кезген өнерді, кезген спорттың түрін алып кете алады. Біздің мақсатымыз мүмкіншілік жасау, шахматшыларға ықпал жасау, қолдау, оларды қорғау, қорғау да керек. Ең негізгі мақсатымыз біздің Қазақстанды шахмат державасына айналдыру болып табылады. Оған бізде барлық мүмкіншіліктер бар. Шахматшылар да бар, жаттықтырушылар да бар, арбитрлер де жеткілікші. Ең басты демеушілер де бар. Және бізді тілектес азаматтар көп деп есептеймін. Чемпион атану үшін тек дайындалу аз. Чемпион атану үшін таңдаған ісіңді сүю керек, сол іспен өмір сүру керек. Жүлден емес, жүрген жолын жақсы көретін спортшы ғана биікті бағындырады. Қазбек болса ерекше бала. Ол шахматпен егіз болып кеткендей. Себебі бойында шахматқа тән тәртіптілік, реттілік бар. Қарапайым адам түсіне бермейтін өз әлемі де бар. Қалай десек те, көз тимесін. Шахматты кәсіп еткен дара балалардың жұлдызы жана берсін дейміз.